Şilde ayının birinci jeksenbisi ұлттық домбыра күні. Осыған орай ертең елімізде түрлі шаралар өтеді. Мән-маңызы терең мереке қарсаңында тілшіміз Дәрбек Бақытбек ұлттық аспаптың тарихына үңіліп домбырашылармен тілдесті. Бәріміз көзбен тек дайын домбыра көреміз. Қалайда ол қалай істеледі, қандай ағаш керек? Бүгін сол жұмыспен танысу үшін арнайы шеберханаға келдім. Бірге көрейік. Аға, домбыраны несін жасап жатсыз? Hazır mı domraga oyu basu üstünde mi? Aybat Karabay balagesinden domıra jasaumen aynalsat. Bul kasip aketen balaga tarıganına 24 yıl boldı. Osı aralıkta arnay tapsırısı 1000'dan asa domıra kurastırgan. Bağası her türlü milyon tenge turatındar da var. Kayanat. Sosun jangaktan, büyünkiden jerlik. Kibir basqa arşa bolmasa, örgü ağaşı, jems ağaştarından da jaksı kelet. Kattı tığız boladı. Жаңа миллион теңгелік домбыралар мысалы, ол дыбыс та бар оның ішінде өте жоғары деңгейдегі оның көркемдік сұранысы мен материалдық сапасына деген талап. Өзіміздің отандық ағаштармен жасалған. Ал бұл ақтуты болшы ба? Оны танымайтын адам кем деген? Домбыраның қонырын әлемдік деңгейге жеткізіп жүрген өнер иесі. Алғашқыда классикалық домбыра дейміз, классикалық домбырамен ойнап жүрдім. Жалпы электродомбыра негізі мен өмірде осы жаңа творчестволық кезде жаңашылықты қатты жақсы көрем. Жаңа бағытты ойлап тапқан жақсы көрем. Және де осы электродомбыраны қазіргі ұлттық нақыштағы біздің дәстүр бойынша келе жатқан күйлерді осы электродомбыраға салу деген бір идея келді. Сол себептен осы домбыраны жасатқан болатын. Дәстүрлі Жахангер Алданның айтуынша, домбыраның шамамен 6000 жылдық тарихы бар. Қасиетті домбыра Жахангердің жансерігі. Бір нақты домбыра осы уақытта шықты деген нақты бір мәлімет жоқ. Бұл бірінші жыр терме айтылу мақсатында шығарылған. Ең бірінші. Одан кейін әрі қарай кейін оны концерттік бағдарламалары қосып күй шығарды. 19-шы ғасырда қателеспесем, Асқар Тоқмамбетов осы домбыраның осы пернесін ұзартып, яғни 19 перне қылып, екі шек қылып, өзгертулер кішкене енгізді. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Жыл сайын шілденің алғашқы жексенбісінде қазақтың жаны мен рухы болған домбыра қазақ даласын сазға бөлейді. Дәрбек Бақытбек, Алмас Шулыбаев, Олег Федоров, Астана Таймс.